Төтенше жағдай уақытында үйден шықпай виртуалды мұражайларды тамашалауға болады. 3D форматында экскурсия ұсынатын еліміздегі музейлер мен ескі қалашықтарды мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова атады. Айтуынша, Бозоқ, Сарайшық, Сауран және Отырар қалашығы, сондай-ақ Берел және Есік қорғаны сияқты тарихи мәдени орындарға бүгінге дейін 100 мыңнан астам серуен жасалған, ал мұражайларда 150-ден астам онлайн шара өткен екен. Ерекше тоқталатын жобалардың бірі Қастеев атындағы мемлекеттік өнер галереясы әзірлеген есту қабілеті нашарлаған азаматтарға арналған арнайы бейне экскурсиялар және есту қабілеті бұзылған азаматтарға арналған 18 мыңнан астам есту қабілеті адамдар үшін керемет мүмкіндік беретін экскурсияларды да бастап кетті. Сондай-ақ зағип және нашар көретін азаматтарға арналған кітапхана да тек карантин кезінің өзінде 25-тен астам шығарманы әлеуметтік желілерге орналастырды. Брайль шрифтерде 130-дан астам кітап, аудиокітап, соның ішінде ұлы Абайдың шығармаларын таратты. Ал кітап сүйер қауым үшін ұлттық электронды кітапхана қызмет көрсетеді. Уақытын тиімді өткізгісі келетіндер үшін Қазнеб атты портал тәулік бойы жұмыс істейді. Әрбір қазақстандық үшін тұрғылықты жеріне қарамастан газеттер, кітаптар, журналдар, жалпы Қазақстанның ұлттық электронды кітапханасының қоры қолжетімді. Қазақфильм киностудиясы ресми YouTube арнасында «Алтын кино қор» жобасымен 1938 жылдан бастап 2002 жылға дейін түсірілген 60-тан астам фильмдерін жүктеп келеді. Бүгінгі күні осы YouTube арнасындағы көрермендердің саны 10 миллионнан асып келеді. Ақтоты Райымқұлова, мәдениет және спорт министрлігі Қазақтелеком акционерлік қоғамымен бірлесіп әзірлеген карантиндегі жұлдыз онлайн жобасына көрермен тарапынан жағымды пікірлер айтылып жатқанында сөз етті. Жоба іске қосылған сәттен бастап қазақстандық өнер жұлдыздарының қатысуымен 15 миллион көрерменге дейін қамтитын 30 онлайн концерт өткізілген. Ал COVID-19 пандемиясына байланысты елімізде биыл Астана күні қалай тойлануы мүмкін деген сауалға министр жоспар елдегі карантинге байланысты әзірленетінін жеткізді. Бұл ретте онлайн режимдегі жобалар да көп болатынын алға тартты. Елордамыздың мерекесіне орай мәдени шараларды лайықты деңгейде даярлайтынымызды айтқым келеді, деді ол. Сұлтан Нысанбек, Ботагөз Қайырбекова, Алматы арнасы, Нұр-Сұлтан.